Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Ақжол KZ арнасы. Бүгін біздер эксклюзив МТА серверіндеміз, достар. Сіздерге көп-көп рахмет, лайк басып, арнаға тіркеліп жатсыздар, достар. Өте-өте ризамын, достар. Және де, достар, топ комментті жазуды ұмытпаймыз, достар. Топ комментке шыққыларыңыз келсе, яғни видеоның ең басынан шыққыларыңыз келсе, керемет-керемет сөздеріңізді қалдырыңыздар, достар. Бүгін біздер, яғни өте керемет аппақ осы кабанға не істейтін боламыз, достар? Яғни кабан дейді осы керемет көлікті, яғни Е 500 көлікті кабан деп атайды, достар. Осыған біз обзор істейтін боламыз. Өте керемет көлік, достар, маған қатты ұнайтын көлік, яғни бандитский дей ма. Так, бұл жерге Гуччи дейтін бауырымыз келіп тұр. Гуччи, маған кедергі жасама. Так, бүгін біздер бұның скоростын тексереміз, және де бұған бір әдемілік көрсететін боламыз. Өзі и так әдемі секілді, достар. Қазір біз скоростын тексеріп қарайтын боламыз. Так, ол үшін біздер дрифтқа барып көрейік. Иә, дрифт деген жер өте керемет, яғни ыңғайлы. Дрифт деп баратын боламыз. Кеттік. Ал дрифт деген кешегі жер, достар. Бұл жерден қазір мен Е 500-дікті кеше айтқан болатынмын сіздерге, осы көлікті алу керек еді деп. Мінекей, достар, біз енді алдық. Өте керемет көлік. Так, бұның қазір скоростын тексереміз, яғни ешбір настройкасыз, достар, скоростын тексеретін боламыз. Бұл жер енді қысқа ма, қалай, соны ана басынан көріп, тексеріп көретін боламыз, достар. Сіздер смело арнаға тіркеліңіздер және де лайктарыңызды басыңыздар, достар. Бұл дрифт жасай ма? Мәссаған, достар, өзінен өзі дрифт жасап жүр, достар. Қазір бұл жер енді қисықтау, достар. Енді басқа жер таба алмадым, сол себептен енді осы жерден нететін боламыз, скоростын тексеретін боламыз, достар. Так, қанша скоростьқа дейін барады екен? Так, 200, достар, бұл 200, 300-ге дейін баратын секілді. Осы көлікті алыңыздар, достар. Қазір мен сіздерге мына жөндеп жіберейін. Қазір сіздерге салонын көрсетейін. Салоны деген енді айтарлықтай ондай керек емес, достар, керемет емес, ну барады, достар. Енді GTA-ның графикасы болғасын, енді шамалы болып тұрған болар, достар. Өте керемет, қараңыздар. Оу, немен жүрген өз дауысының өзі керемет. Сіздерге естіліп тұр ма, білмеймін, достар. Дауысы өте керемет. Осыны алыңыздар, достар, және де аппақ түрін қойып қойыңыздар, достар. Осылай аппақ түрін және де тонировкасын қос, не істеп қойыңыздар, достар. Алып алыңыздар тонировка. Осыған мен тюнинг жасайын деп едім, достар, енді уақытым жоқ. Сол себептен, достар, осы жерден видеомызды аяқтаймыз. Енді қысқалау видео болған болар, достар. Енді сіздерге тезірек видео шығару үшін, енді ютубқа салу үшін өте қиындау болады. Сол себептен, достар, смело арнаға тіркеліңіздер және де төменде қызыл кнопка бар, иә, достар, сол тіркелу, достар, подписаться деген қызыл кнопка бар, соны басыңыздар және де осы видеоның астына лайктарыңызды басыңыздар, достар. Келесі бөлім шықсын десеңіздер, 30 лайк смело басып тастаңыздар және топ комментті жазуды ұмытпайық, достар. Топ коммент, яғни комментарийға керемет керемет сөздеріңізді қалдырыңыздар, достар. Осы келесі бөлімге шығаратын боламын, достар. Смело арнаға тіркеліңіздер. Давайте, достар, аман сау болыңыздар.